Ассалаумағалейкум. Сіздермен бірге ауылдың жігіті Жаныбек. Яғни комментарияда пышақ қайрау бойынша көпшіліктің сұрауы бойынша, яғни қытайлық пышақты қалай қайраймыз. Яғни мына менің қолымдағы қытайлық пышақ, stainless steel, made in China деп тұр. Бұқан суреті бар. Міне осы пышақтар мына үйде қайраққа қайралмайды. Қалай қайрасам да жүзі шықпайды. Бұл яғни нашар болады. Темірі нашар деген сөз. Сосын бұны зауытта шығарғанда бұны қайрамайды. Бұны да ыссы отпен кесу арқылы жүзін шығарып кетеді. Бұны енді түрлі әдістермен мен нетіп көрдім, жаңа тестілеп қалай қайраса болады екен. Енді көпшіліктің үйімізде шар қайрақ жоқ. Шар қайрақ болса, бұны шар қайрақпен қайрауға болады келеді біріншіден. Енді шар қайрақ болмаған себепті біз үйіміздің көпшілігімізде болгарка бар. Мен болгаркамен бірнеше күн тестілеп көрдім. Мында екі не аламыз, қайрақ бір мынандай қалыңдығы 2-2 мм. Яғни қанша болады? 1,5 қалыңдығы 1 сантиметрге жетпейді, 8-лік пе 7-лік пе сондай. Бұл мен қайрақ көрдім жалпы. Яғни бұл былайынан алмайды қайрақ. Былай саламыз. Осылай салған кезде не қиын қайрайды, күйдіріп жібереді сосын. Бұл қайрақпен қайрау онша емес. Екінші мынандай қайрақ уже менде желініп қалды. Бұл мен қайрап әбден былай құлағады. Былай жаны құлап тұр. Сол құлаған жағымен бүйтіп мына пышақтың жүзін шығарып жүрмін, қытай пышақтарының. Енді іске көшейік, қалай қайрайтынымыз туралы. Бірінші қайрағымызды салып аламыз. Жақсылап тұрып бекітеміз. Так, бисмилля. Қатайтамыз, әбден қатайтамыз. Малаттар ұстаймыз артқа. Болгарка қолданған кезде тоқтан ажыратылу тұру керек міндетті түрде, бана алып салған кезде. Одан кейін көзілдірік қауіпсіздік үшін камерамыз түсіріп тұр ма жақсылап. Яғни бұл жерде енді ыңғайлы ойнайтын. Яғни пышақтың жүзін барынша енді жатқызуға тырысамыз. Жатқызып қайрап міне. Бұлай. Яғни менде бұлай айналады. Онdan солға қарай сағатқа кері. Бұлай шығарып, одан бұлай шығарса да болады. Екінші жағын. Кейде енді ыңғайына қарап, бұлай да қарсы шығара беремін. Менде болгарканың қуаты мықты. Минутына 12 000 оборот. Сондықтан абайлай істейтін боламыз. Алып кеттік. Енді кнопкасы бар, басып қоямын, осы іске қосып тұра береді. Суға салып қайраймыз. Көрдіңіздер ме? Темірі нашар, тез қызып кетіп, күйіп кетіп тұр. Бұлай жалпы жүз шықты. Ендігі екінші өңдеу процесіне көшеміз. Ол яғни кәдімгі қайрақ. Ажыратып тастаймыз. Қайрақ бірінші мындай қайрақ міне. Оның бірінші мына неше 120 80-дік болғыр, 80-дігімен бір үйкелеп жүрген қайрақ жегеміз. Қайраған кезде жаңа болгаркамен қайрадық, соны жүзімен жатқызып, сол жаңа бұрышпен қайраймыз. Яғни менде пышақ қайрап жүргенде мен қолым үйреншікті. Жатқанын тез сеземін. Ыңғайлы жатқанын. Енді екінші жұмсақ жағына, бізде 320 екен, я 240, я 320 екен.
не ондай көп қайрап тұрған жоқ, көріп жатқаныңыздай. Не, бұл енді арзан пышақ қой Қытайдың. Жүзіне көрін жүздері күйгіңкіреп кетті. Бұны шарғайраққа салсаңыз да осылай күйдіріп жібереді. Яғни бұның болатын өте нашар деген сөз ғой. Әншейін жай темірден істей салған. Енді біз болгаркамен негізгі жүзін шығарып жібердік қой, жүзін. Сосын қайрақпен өңдедік. Енді тестілеп көреміз. Қалай өтетін. Ал кеттік, бисмилля. Жиілі болып тұр. Былай көрейік. Әлде де дұрыс шықпай тұр жүзі. Енді банағыдан жақсылау. Тағы да қазір өңдейтін боламыз дұрыстап. Сәл қаптылау қайраққа салып көрейін. Жуандау. Қайтып енді жұмсақтауға көреміз. Негізі пышақтың жүзі шығып тұр, бірақ біздің темірі нашар, нағылған темір екен. Жүзіне қарсы көрейік қайрап. Енді жұмсаққа саламыз. Мынау су қайрақ болғаннан кейін су құйып тұрған жақсырақ. Негізі міне әдемі қайралған сияқты. Қазір кесіп көреміз. Ана газетіміз. Ал кеттік. Дала жел болып тұр. Орташа кесіп тұр, жақсы. Нормально барады. Яғни Қытай пышағы арзан пышақ қой, Қытайдың пышағы. Үйге нан кесуге, картоп ашуға, сәбіз тұруға барады, бұлар жарайды. Мал союға бармайды әрине. Бірақ енді үйге алғаннан кейін осы қайрағандар жетеді. Егер де бұл видео ұнаса, лайк басамыз, арнамызға міндетті түрде жазыламыз және жақындарымызбен бөлісеміз. Өздерінің пікірлерін жазып кетіңіздер. Яғни сіздерде тәжірибеңізде қандай нелер болды, тәжірибеде қандай не дейді, сөзіме деген нұсқаларыңыз бар. Яғни келесі видеода Құдай қаласа мына пышақты қалай датынан тазарту керек екенін көрсетеміз, яғни үй жағдайында.